Кешетов әр бейнебаяны креативті идеямен таң қалдыратын. Дегенмен, бүгін Girls Band 2-ші клипіні локациясы ретінде Алматын көшелерін таңдаған. Қымбат декорациямен, фэнтези образдармен де ерекшеленбеді. Бұл қарапайымдылықтың астында не бар екен? Қыздарын өзінен сұрап көрейік. Ұят емес, кешуді жаңа ғырам жасақталғалы таспаланған тырнағалды бұл туынды осыдан 7 ай бұрын жарқ көргенді. Әдетте мұндай ұзақ үзілістер Шайн Продакшынға тиесілі еместін. Қыздар, жарты жыл сіздер үнсіздіктен соң екінші бейне баянды сүріп жатысыздар. Осы уақыт аралығында қандай болдыңыздар, не істедіңіздер? Енді осы уақыт аралығында біз бейнебаян негізі түсірдік, бірақ бірге дуэт ретінде түсірдік. Дос Мұқасан тобымен және де осы барлық бұрынғы экс-солисткалармен кеше оны шатты клип түсірген болатынбыз. Енді біз алтын тұрым, күміс тұрым. Енді біз асуларды бағындырам. Мен сендерді Инстаграм арқылы қадағалап отырам, байқап отырам. Сендер көбінесе той томалақтарда жүресіндер. Содан қаражат түсе ме? Енді біз білем, біз сақнаны бөлмейміз, ол той, мынандай сақна деп, барлық жерде халық бір. Әрине, жұмыс болғаннан кейін оның ақысы болады, міндетті түрде. Әр адам өзінің тиесілі қаражатын алады. Ал кеш тобының жаңа бейне баяны қошынды трегіне таспаланып жатыр. Бұл жолы лирикалық әнді таңдаған өнерпаздар тың туындыларын продюсердің қадағалауынсыз ақ түсіріп жатыр. Себебі баян мақсат қызы Тұрсын Алагөзевпен бірге шетелге демалысқа аттанып кеткен. Қыздар, сендер баян мақсат қызының нақты тапсырмасымен жүріп үйреніп қалған шығарсыздар. Қазір бейне баян түсірілім барысында тұрмыз. Түсірілім қиындық туындап жатқан жоқ па? Жоқ, ешқандай қиындық жоқ. Жанымызда директорымыз бар, администраторымыз бар, сондықтан режиссеріміз бар. Кешіудің әр бейнебаянында бір мессендж бар. Осы бейнебаянда қандай мессендж болады? Бұл бейнебаян енді сюжетін ашып айтпай қояйын, көре жатарсыздар. Бірақ лирикалық ән, сондықтан сол тұрғыда бір әдемі махаббаттың көрінісі болады. Тек қана өздерің түсесіңдер ма, қандай образдар болады бейнебаянда? Тек біз түспейміз, әрине, басты кейіпкерлер бар. Образдарымыз қазір көріп тұрғандарыңыздай кэжуал стиль дейді. Стилді жастардың стилінде сондай бір образ болады. Ал қыздардың қош ендәніне таспалап жатқан бейнебаяны жақын арада көрермен назарына ұсынылады.